Құрметті қант диабеті ауруымен науқастанған отандастар. Менің осы кеселмен ауырғаныма 16 жыл болды. Жақында интернет арқылы әлеуметтік желіде доктор Когайдың қант диабетімен ауырған науқастарға тегін консультация кеңес беретін жөнінде жарнамасын оқып, ол кісімен хабарласып, қаншама диета жөнінде, диета сақтау жөнінде және басқа да пайдалы кеңестер алып тұрамын. Және испур дәрісін алып ішіп жүрмін. Испур дәрісін ішкен соң 3-4 күннің ішінде қант мөлшері 11-ден 4-ке дейін қалыпқа түсті, төменге түсті. Бірақ та тек қана дәрі іше бергеннен гөрі диета сақтау керектігін және бір мезгіл дене шынықтырумен айналысып тұрғанның пайдасы зор екенін айтпақпын. Мен таңертең және кешке 1 сағаттан жаяу қыдырып жүрмін. Оның да пайдасы өте зор. Сондықтан бойымыздағы жалқаулықтан арылып, диета сақтауға деген ықыласымызды арттырып, таңертең кешке жүріп, және бір мезгіл 15-20 минут болса да дене шынықтырумен айналысып тұрғанымыз абзалырақ болады. Сіздерге саулық тілеймін.